Ағаштар неге ашуланды? Бердібек Соқпақбаев. Көктем келіп, оқушылар ағаш отырғызуға кіріседі. Бірақ бұл іс Алмабек деген балаға онша ұнамады. Еріксіз сыныптастарымен бірге тоғайдан тал, терек, қайын әкеліп отырғызды. Бірақ осымен іс бітті деп ойлаған Алмабек ағаштарға күтім жасамайды. Ал басқалары ағаштарын суарып, түбін қопсытып, күнделікті күтім жасап жүреді. Жаз шыққанда әлгі ағаштар жапырақ жайып өсе бастайды. Ал Алмабектің күтімсіз қалған ағаштары дұрыс өспейді. Оларға тіпті соққан желдің жаны ашып, ормандағы ағаштарға жеткізген екен. Орманда жайқалып тұрған тал мен теректің бәрі Алмабектің қылығын түгел біліп, қапа болады. Бір күні Алмабек достарымен өзенге шомынуға барады. Сол кезде қатты жел соғып, ауа райы бұзылып кетеді. Балалар дереу үйлеріне жүгіре бастағанда, Алмабектің бас киімін жел ұшырып әкеткен екен. Ол бас киімінің артынан жүгіре-жүгіре орманға тап болады. Осы кезде: «Ә, бәлем, қолымызға түстің бе?» деп Алмабекке ренжіген ағаштар оны қоршап алады. Шошып кеткен Алмабек шыңғырып жібереді. «Мен сендерге не істедім?» деп жылайды. Сонда орман атасы Кәремен жуан даусымен: «Сенің отырғызған ағаштарың су ішпей, қиналып тұр. Түбі босамай, қатып қалыпты. Ағашты отырғызған соң оған күтім жасау керек. Ол ағаштар жайқалып өскен соң, адамдарға пайдасы өте мол, жазда ыстықтан, қыста бораннан қорғайды», дейді. Алмабек бәрін түсініп: «Кешірім сұраймын, бүгіннен бастап күтуге уәде беремін», дейді де үйіне барып, ағаштардың түбін босатып суарады. Бірнеше күннен соң ағаштар жайқалып шыға келеді.